аймақ басшысы ғали есқалиевтің төрағалығымен облыстық шұғыл штабтың кезекті отырысы өтіп жекеменшік клиникалардағы коронавирусқа қарсы әрекет ету шаралары пысықталды әкімдік жекеменшек медициналық компанияларды пандемиямен бірлесе күресуге шақырды өңір басшысы қазіргі қалыптасқан күрделі жағдайда жұртшылыққа медициналық көмек беруде жекеменшік медициналық мекемелердің қолдауы аса қажет екендігін айтты еліміз тәуелсіздік алғаннан бері жекеменшік компаниялар кәсіптерін дамыту мақсатында мемлекеттің тарапынан ерекше қолдауға ие болып келеді ендігі кезекте жекеменшік компаниялардың өңір тұрғындарына қолдау көрсетер сәті келді деді өз сөзінде ғали есқалиев облыс басшысы жиынға қатысқан Юнисерф, талап интертич медикер ақсай батыс медициналық орталық жеке клиникалар басшыларына күндізгі стационарлар ашу туралы ұсыныс тастады юнисерв медициналық орталығы алғашқылардың қатарында өңір басшысының ұсынысы негізінде коронавируспен күрес шараларын күшейтті клиниканың жұмыс уақыты ұзартылып штат толықтырылды зертханалардың қызмет көрсетуі басты назарға алынды қазір барлық медициналық мекемеге үлкен салмақ түсіп тұр провизорларға науқастар көптеп түсуде емханалардың біразы карантинге жабылған сол себепті коронавируспен күресте қолдау көрсеткен жөн деп шештік клиниканың жұмыс уақыты таңертеңгі сегізден кешкі сегізге дейін ұзартылды штат білікті мамандармен толықтырылды қызмет көрсету түрлері ұлғайды рентген мен компьютерлік томографияға түсуге немесе птр тапсыруға келген тұрғындарды түгел қабылдауға тырысамыз жан жақты консультациялық диагностикалық қызмет көрсетеміз өңірде эпидемиологиялық жағдай күрделі күйінде қалып отыр стационарларда мың бір астам орын дайындалды дегенмен бұл әлі аздық етуде әсіресе орал қаласында науқастардың көптігінен орын тапшылығы сезілуде өңір басшысының айтуынша дәл осындай сындарлы сәтте жекеменшік клиникалар мейлінше қолдау көрсетуі тиіс пандемияға байланысты мемлекет стационарлардағы сырқаттарды емдеу тарифын ұлғайтты оған қоса провизорларда жұмыс істеуге келіскен жеке клиникалардың дәрігерлеріне үстемақы төлеуде қарастырылып жатыр динар Жумабекқызы айбек сағынғалиев айдос қисымов ақжайық телеарнасы